Бірінші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты. Тоқтылар бүгінгі күні өзінің шаруаларының жағдайына қанағаттанатын болады. Алайда, алдағы күндеріңізді де ойлап, болашағыңызды естен шығармаңыз. Бүгінгі күні ақшаңызды оңды-солды шашуға кеңес бермейміз. Оның орнына өзіңізге пайдасы бір нәрселерге жинап, кіріс шығындарыңызды қадағалағаныңыз жөн. Бүгін ақша бар, ертең түк жоқтың кепінде болмас үшін жақсылап ойланыңыз. Торпақ. Қазіргі болып жатқан жағдайларды өзгертемін деп әуре болмаңыз. Бұл мүмкін емес және уақытыңызды зая кетіресіз. Бүгінгі күні жақындарыңызбен, достарыңызбен сөйлесу барысында эмоцияңызды бақылауда ұстап, төзімдірек болыңыз. Егіздер. Эгоистік қасиет әр адамның бойында бар. Егіздердің де бұл күні осы эгоистік қасиетті бойынан байқаумен өтеді. Кейде шындықты айту үшін қиналып жатасыз. Алайда кейбір жағдайларда өзіңізді ойлап, ішіңіздегіні ақтаруға тура келеді. Шаян. Бүгінгі күні алдын ала жоспарланып қойған нәрселер сәтті өтеді. Достарыңыздың, туыстарыңыздың қолдауына жүгіне аласыз. Басыңыз бос болса, өміріңізде үлкен орын алатын романтикалық қарым-қатынастар басталуы мүмкін. Арыстан, жұлдыздар сізге үлкен сауда жасауға және үлкен қаржыны жұмсауға кеңес бермейді. Абайламасаңыз ұрлық немесе алдау жағдайына түсіп қалуыңыз мүмкін. Сол себепті өзіңізбен үлкен қаржыны, бағалы заттарыңызды алып жүрмеңіз. Сауда жасайтын болсаңыз, қажетті тізім жасап, соған жеткілікті болатындай ғана қаржыны алып жүріңіз. Бикеш. Көңіл күйіңіздің жиі құбылуы салдарынан ойланбай жасайтын әрекеттерді жасап қойыңыз мүмкін. Артынан бұның барлығына өкінетін боласыз. Отбасылық шаруаларға атсалысуыңызға тура келеді. Бұл жолы сіз үндемей отыра алмайсыз. Таразы. Айналаңыздағылар сізді ойлағаныңыздан бас тартқызу үшін барлығын жасап бағулары мүмкін. Өзіңізге деген сенімді жоғалтып алмай, жарқын болашағыңызға сеніп, бір орында тұрмаңыз. Қалай дұрыс санасаңыз, солай әрекет етіңіз. Өзіңіз қабылдаған шешімдер дұрыс болатынын ұмытпаңыз. Саршаян. Өзіңізді мазалаған сұрақтардың жауабы судың бетінде қалқып жүр. Сіз сол жауаптарды іздеп табу үшін тым тереңге кетіп қалғандайсыз. Ол тереңдіктен жалғыз өзің шыға алмайсыз. Адамдардан кеңес сұрауға кеңес береміз. Өзгелердің шынайы пікірі сіздің көзіңізді ашуы мүмкін. Мерген, бұл күні барлығына жағуға тырыспаңыз. Оның үстіне бұл бүгінгі күні сіздің қолыңыздан келмейді. Жұлдыздар, бүгінгі күні сізге өз мүдделеріңіз бен қызығушылықтарыңызды қорғап, оны сақтауға кеңес береді. Сонымен қатар, көп уақытыңызды жақындарыңыздың жанында өткізіңіз. Тауешка, сіздің өзгелерге жақсылық жасаймын деген үлкен құлшынысыңыз өзіңізге қарсы жұмыс жасауы мүмкін. Сондықтан да тоқтаңыз. Сіз барлық адамды бірдей бақытты ете алмайсыз. Егер сіз өзгелерге бір жақсылық жасағыңыз келсе, жақындарыңызға, туыстарыңызға жасаңыз. Соңғы кездері оларға көңіл бөлмей кеттіңіз. Соқойғыш, бүгінгі күні денсаулығыңызға сақтықпен қарауыңыз керек. Егер денсаулығыңыздан қандай да бір кінәрат байқасаңыз, дереу дәрігерге барып қаралыңыз. Денсаулығыңыз барлығынан да маңыз екен ұмытпаңыз. Алдын ала ем жасасаңыз, аурудан сақ болуға болады. Сонымен қатар болып жатқан нәрселерді асығыстырушы болмаңыз. Балықтар, бүгінгі күні барлық нәрсені өз талғамыңызға сай жасаймын деп әуре болмаңыз. Адамдардың көбісі сіздің ашуыңызға тиюі мүмкін. Алайда сіз бұған көнуіңіз керек. Ешкім сіз қалағандай жүріп тұруға міндетті емес екенін естен шығармаңыз. Сол себепті өзгелерге сын айтудан аулақ болуға кеңес береміз. Өз өміріңізге мән бергеніңіз жөн. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.